Мен Таргыбатай аймагы Дөрбүжүн ауданы Үч Карасы ауылынан келип отурмун. Мына калпак жаксылык деген байдын бурунгу биздин бабамыздын калпагы 3 жыл болгон, 3 касыр болгон. Мен сол кисинин 9-чу урпагы болом. Мына каптал чапан дейди, мөөтөдөн тигилген ер адамдар киет. Менің өзі ол әкем Серғаз деген зәңгі болған соғысының чапаны. Мынау білезік менің шешем Сағдат Қалымқызы деген, Қалым деген байдың қызы болған соғысының білезігі екен. Мынау теңге моншақ дейді әйелдер тағатын бұрын со. Мынау менің ұлы шешем Қайын Жамал деген Серғаз зәңгінің әйелінің кимешек чылаушының жағы екен. Мынандай бұрынғы заманда мынандай бір зер жіппенен мынандай металл, мына алтын сияқты бір ұсақ нәрселермен өте жіңішке кестеленген. Мынау сол кимешек чылауыштың төбелдірігі дейді. Міне, өте ұзақ жыл болғаннан кейін, бір ғасыр болғаннан кейін осындай. Мынау қалған қиқымдар бар, бұл шіріп кеткен. Мынау металл жақтар қалып отыр, бүгінге жетіп отыр ғой. Мынау құндыз жаға дейді. Бұрын осындай жағаларды істетеді, қолмен тігіп киетін киім болғандықтан осындай жағаларды салып істеткен. Бұда бір ғасырға жуық уақыт болған. Бөртпе салы дейді, жібектен. Әзіргі салыға оқшайды, бірақ салмақты, салмағы. Ауыр екен, е, тәуір ауыр екен. Кезінде сол әгі сауда керуендеріне сатып алды ғой, е, бұның салы. Әзірде бар ғой енді осы бөртпе салы.